Қайырлы кеш, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз осындай керемет бисквитті рулет дайындаймыз. Ол үшін қамырына бізге 125 грамм ұн, 90 грамм қант, 4 жұмыртқа, кішкене тұз, 4 ас қасық жылы су, 2 ванильді сахар, 1 ванильді сахар кремне, екіншісі тестасына. Разрыхлитель және 33% осындай кілегей қажет. Кілегейіміз міндетті түрде салқын болу керек. Және рулетімізді әсемдеу үшін осындай жуылған таза құлпынайлар қажет. Енді бастаймыз. Тестасын жасау үшін бізге 4 жұмыртқа қажет. Ағын сарысынан бөліп осылай ажыратып аламыз. Ыдысымыз таза әрі құрғақ болу қажет. Міне осылай ажыратып аламыз. Енді жұмыртқаның ағының үстіне жаңағы қантымыздың жартысын қосып, жақсылап тұрып миксерлейміз. Жай жылдамдықпен кішкене ары қарай жылдамдықты арттыра отырып, үстіне кішкене тұз қосамыз, тағы да миксерлейміз. Осындай ақ көпіршік шығады. Енді қараңыздар, біз ыдысымызды төңкерген кезде ағып кетпейді массамыз. Енді жұмыртқаның сарысының үстіне қалған қантты қосып, тағы да миксерлейміз. Жақсылап миксерлеп болған екен, 4 ас қасық жылы суды қосамыз. Тағы да жақсылап тұрып араластырамыз миксердің көмегімен. Және де үстіне ванильді сахар қосамыз. Тағы да миксерлеп аламыз. Енді жұмыртқаның ағына үстіне сарысын қосып, екеуін бір келкі масса болғанша осындай күрекшенің көмегімен, яғни лопатканың көмегімен астынан үстінен осындай қимыл бойынша жақсылап тұрып араластырамыз. Арасында ауа қалып кетпеу керек, түйіршіктер болмау қажет. Осылай жайлап, ақырындап араластырып аламыз. Қараңыздар, жұмыртқаның ағы мен сарысын араластырдық. Енді үстіне разрыхлительмен 125 грамм ұнымызды осылай 53-тен өткіземіз. Барлығын қоспаңыздар, тек жартысын ғана қосамыз. Тағы да араластырып аламыз. Қалған ұнымызды тағы да 53-тен өткіземіз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Біздің тестамыз дайын болып қалды. Енді пешімізді 180 градуста қыздырып, жақсылап противенімізді дайындаймыз. Біздің қамырымыз дайын болды. Енді противеннің үстіне қамырымызды құйып шығамыз. Міндетті түрде пергамент қағазы болу керек. Осы құралдың көмегімен противеннің үстіне тестамызды осылай бір келкі етіп жайып шығамыз. Тестамызды жайып болғаннан кейін қызып тұрған 180 градус пеште 20-25 градус пісіріп аламыз. Піскен тестамызды алып, осылай екінші таза пергаментке аударып, ақырындап пергамент қағазымызды аламыз. Қамырымыз суығанша рулетті ораймыз осылай. Шетке сырып қоямыз. Қамырымыз міндетті түрде суып тұру керек. Енді кремін жасаймыз. Ол үшін бізге 500 грамм кілегей қажет. Кілегей міндетті түрде тоңазытқышта болу керек. Және де салқын болу керек. Осылай барлығын құямыз. Миксерлейміз. Жақсылап миксерлеп болғаннан кейін қантымызды саламыз. Қантымыз 90 грамм болу керек. Егер тәтті болғанын қаласаңыздар, кішкене 110 грамм қоссаңыздар болады. Ванильді сахар қостық, міне бізде осындай крем шықты. Енді рулетімізді жаямыз осылай. Тексереміз, ыстық болмау керек. Ыстық қамырдың үстіне кремді құймаңыздар. Крем одан сайын еріп кетеді.
міне кремімізді біз жайып шықтық. Ақырындап ораймыз, осылай күш салмаймыз. Рулетті орап шығамыз. Рулеттің бетіне насатканың көмегімен осындай гүл жасап шығамыз. Менде насатканың нөмірі 333. Осылай әдемі гүлдер жасап шығамыз. Және рулетіміздің үстіне кесілген құлпынайларымызды әдемілеп қойып шығамыз. Құлпынайларымызды қойып шықтық. Енді үстіне осындай сахарный пудра себеміз, не тающий сахарный пудра. Осылай елеуіштің көмегімен сеуіп шығамыз. Біздің рулетіміз дайын. Бұл рулет бізде тоңазытқыштан шықты. Тоңазытқышта кемінде 2-3 сағат болуы қажет. Сол кезде кремі сіңіп, осылай әдемі рулет шығады. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Ақбота Сатыкова.